Армысыздар көзіғарақты көрермен, ақ жүрген адам аз бас, салайда әр адамның ішінде сақтайтын құпиялары болады. Сәрине, бұл жүрегінің түбінде сақтап жүрген сырларымен сізбен ешкім бөлсе қоймайды. Егерде сіз ол адамның жан досы болсаңыз, онда жағдай тым бөлек. Ал өнер адамдарының халық білмейтін қандай құпиялары бар? Дәл қазір сіз ашы шындықтың айқара ашылуына куә болмақсыз. Ал ашы шындықты ашып айтатын мен Айдын Шалқар. Бүгінгі бағдарламада әртістердің жасырған сырлары мен жағымсыз әдеттерін анықтауға тырысамыз. Әрине ұнайды. Мында жігіт кімге ұнамайды? Әр бойдақтың өзінің ән ұраны болатын шығар деп үміттенемін. Маған керек емес оның үйі, мүмкін көлігі. Ролім ұнап жатса, онда ақша жағынан тіресіп қалмай келісуге болады. Шын мәнде ондай жалаңаш кейіпте немесе ашық сахналарда түсуге ұсыныс маған әлі келген емес. Егер әрине ондай ұсыныс болса, біріншіден сценарий мен мұқият танысамын. Ол жерде маған айтты, шашыңызды бояймыз, құлағыңызға сырға тағу керек болады, тіпті тырнақтарға дейін бояймыз. Тақырыпты айқындау үшін мағамына кестегі заттар көмекке келмек. Корректорлық қалам. Ойын дәптер және қорап. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол деп абай атамызға айтқандай, адам баласы жақсылыққа ұмтылатыны сөзсіз. Алайда өмірде тұлғаны азғындыққа итермелейтін түрлі жағдайлар да жиі орын алады. Мансаптың биік шыңымен асқан байлыққа жету үшін адамдар түрлі әрекеттерге барады. Адал еңбекпен мақсатқа деген ұмтылыс әрине, біраз тұлғалардың бойынан табылып жатады. Қайткенмен де өтірік мақтау, жоғарыдағыларға жағымпаздану, біреудің сөзін сөйлеу сынды жағдайлар да кездесіп жатады. Ал өнер адамдарының қандай осал тұстары бар? Астузио тобының белді мүшесі Байғали Серкебаевтың басы дауға қалды. Оның Мәскеудегі мейрамханасының ішінде жасырын казино анықталды деген ақпарат ғаламтор желісінде лезде таралып кетті. Құқық қорғау органдары ойын стелін, фишкалары мен карталарды тәркілеген екен. Федералды қауіпсіздік қызметі бұл мекеме туралы қайдан анықтағаны құпия түрде сақталуда. Ал бұл мейрамхананың директоры бұқаралық ақпарат құралдарында тараған ақпарат тым әсіреленіп жеткізілген деді. Оның айтуы бойынша мейрамханада бар болғаны екі адам кешкі ас ішіп отырып карта ойнаған. Бұл оқиғаға деген өнер адамдарының көзқарасы қандай екен? Біреуді таттап, немесе бір сыртынан әңгіме айтқым келмейді. Не болса да адам өзі біледі не істесе. Менің білуімше, Мәскеуде де казино ашуға болмайды. Ашса ашқан шығар енді, менің казином жоқ. Әнуар Нұрпейісов тіпті бұл оқиға туралы ақпараттан да хабарсыз болып шықты. Жоқ. Бәлкім бұл көре алмаған бизнес серіктестерінің өнер адамына жасаған қастандығы болар. Алайда әншінің мұндай қадамға ақша үшін барды деген қаншалықты ойға қонымды болуы мүмкін. Мен осындай жаңалықтардан пікір білдіруден басым тартам, өйткені бұл әр адамның өзінің жасайтын ісі, мен ештеңке айтпаймын. Өйткені мен білмедім, естімедім, сол адамның өзінің бір жұмысы, қылығы болған шығар, мен білмеймін. Өкінішке орай, мен бірінші рет естіп тұрмын осындай жаңалығы туралы. Я не слышала про это. Мен бұл жайында естіген жоқпын. Пікір білдіруден бас тартамын, себебі баға беретін мен емес. Мне как бы судить. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің жағымсыз қылықтары мен халық білмейтін құпиялары көп екен. Талай бойжеткендердің арманына айналған 32 жасар Әнуар Нұрпейісов өзінің тұлғалық имиджіне ерекше мән береді. Алайда кез келген адамға тән жағымсыз қылықтарым бар. Ол туралы көрермендердің білмей-ақ қойғаны абзал деп бізді ойландырып қойды. Осында бір идеалды образ құру үшін ондай мақсатым жоқ. Брендингтің өзінің бір заңдары бар. Яғни, егер сіз өзіңіздің атыңызды, яғни брендіңізді жоғалтпай, төмендетпей, тек қана жоғарылату үшін жұмыс істесеңіз, әрине, жағымсыз қылықтарды білгізбей жұмыс істеу керек. Әрине, егер мен туралы, әрине, мен пендемін, адаммын, күнәм де бар.
Солай ма? Сізді ақпозаты ханзадаға тенев жүрген бойжеткендер жетіп артылады. Күнәләріңіз потенциалды жарыңызды үрейлендіріп, қашыртып жіберерлікті емес шығар. Егер оларды барлығын айтсам, мүмкін адам басқаша ойлайтынын шығар мен туралы. Сондықтан менің жеке өмірімнің кемшіліктері ол менің өмірінде қала берсін. Көрерменге тек қана менің жұмыстарым, еңбегім ғана білінсін. Осындай әрбір өнерпаз адамның мақсаты болу керек деп санаймын. Өнер адамының басқа салада жұмыс атқаратын маман иелерінен ешқандай айырмашылығы жоқ. Сондықтан да оны күнәсіз періште, немесе әзәзілге теңеу қажет емес, деп санайды Әнуар Нұрпейісов. Өнер адам ол да адам. Оның да өзінің құпиялары бар, өзінің бір комплекстері бар, айтпайтын сырлары бар. Әрине, мен де солардың қатарындамын. Жарайды, қайткенмен де болашақ жарыңыз, сізді бойыңыздағы артықшылықтарыңызбен де, кемшіліктеріңізбен де жақсы көретін болады деген ойдамыз. Қазіргі таңда қашан үйленесің деген сұрақ сізді әмзен мазалаған көрінет. Әзеуір осы тақырыпта жаңа ән жазыпсыз. Жақында, яғни көктемде, менің жаңа әнім шығады. Ол барлық бойдақ жігіттерге арналған. Мен ойымша бұл ән әр бойдақтың өзінің ән ұраны болатын шығар деп үміттенемін. Бұл туындыңыз сонда тезірек отбасы құрған жөн деген ойды насихаттамақ па? Бұл ән әрбір бойдақтың күндегі өзінің өміріндегі болған сезімдері туралы. Тек қана үйлен деген пропаганда жоқ, үгіттеу. Бойдақтың бір күнгі көрінісі, өмірдегі көрінісі. Әнуар шығарған әні арқылы барлық туыстары мен достарының қашан үйленесің деген сұрағына нүкте қоюды ұйғарған көрінеді. Қашан үйленесің деген сұрақ күн сайын 5 рет маған сұрақ қояды осындай. Сондықтан бұл менің актуалды тақырыбым, соған ән жазып, мазалайтын адамдарға менің жауабым. Әнуардың музыкалық туындысын көктемде тыңдап, бағасын бере жатармыз. Махаббат әні жүрекке ұялатты, жерді кесе алмадым, бір өзіңді аңсау мен. Темекі шегу, алкогольдік өнімдерді қолдану, құмар ойындарға салыну, өмірінде бір рет болсын, осы аталған жағымсыз әдеттерге бой алдырмаған адам жоқ шығар сірә. Шоу-бизнес өкілдері идеалды образды ұстануға тырысады. Тіпті адам өз есімін брендке айналдыра алады. Дегенмен, тұлғалық имиджіне бір сәтте шалыс басқан қадамы арқылы нүкте қоюы мүмкін. Бұл жанкүйерлердің жанына түскен қаяуды корректорлық қаламмен де өшіру мүмкін емес. Ал әзірге Вайнер әрі актер Нұрлан Батыровтың алғашқы режиссерлік жұмысы «Проявление» атты психологиялық трейлері туралы әңгіме қозғасақ. Фильмнің сюжеті фотограф бойжеткенмен оның отбасының төңірегінде өрбейді. Ол жолдасы мен сіңлісімен бір үйде бақытты өмір сүріп жүргенде бәрі бір сәтте өзгеріп шыға келеді. Яғни бас кейіпкер елестер мен дені сау адамның ойына қонымсыз нәрселерді көре бастайды. Өз кейіпкері туралы актриса Жанель Мақажан толығырақ айтып кетсін. «Проявление» фильмінде менің кейіпкерім, ол жағымсыз да емес, жағымды да емес, өзінің бір өмірі бар. Енді қазір предпоказды көресіздер, қызық болады деп ойлаймын. Халық қалай қабылдайтынын білмеймін әрине, бірақ ұнайды деген үміттемін. Психологиялық трейлер көрермендерге қандай ой салады? Екі бір-бірін сүйетін адамның бір-бірін түсініспеушілігі байқалады. Сондықтан мен ойлайым, әр адам өз үшін сүйген адамына деген дұрыс көз қараспен қарау керек шығар деген шешімге келер, көре жатар. Ал актерлік ойыныңыз көңіліңізден шықты ма?
Шындайтсам, қайбір рөлді сомдамайын, менің толыққанды көңілімнен шыққан емес біреуде. Киноны көре отырып, ойлайсың, мына жерін былай істе керек еді, мына жерін былай істе керек еді деп. Тіпті шындайтсам, өз фильмімді көрмеуге тырысам негізі. Жақсы жағынан талпыныс болып жатады, ол да дұрыс шығар деп ойлаймын. Актриса Жанель Мақажанның өзіне неліктен көңілі толмайды? Оның проявление фильміне түсіп, алған қалама қысығанша? Актер Шәріп Серіктің казиноға жиі баратыны рас па? Шәріп пен Жания Джуринская арасындағы махаббат оты қашан тұтанды? Актриса Жанель Мақажанның өзіне неліктен көңілі толмайды? Оның проявление фильміне түсіп, алған қалама қысығанша? Актер Шәріп Серіктің казиноға жиі баратыны рас па? Шәріп пен Жания Джуринская арасындағы махаббат оты қашан тұтанды? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын дәл қазір анықтайтын боламыз. Сонда экраннан өзіңізді көргенде көңіліңіз толмай ма? Иә, көңілім толмай жатады. Бірақ енді халық жақсы пікірін жазып, рахметін айтып жатады. Дегенмен мен өз тарапымнан міндетті түрде бір кемшіліктерімді көремін. Сонда өзіңізге деген сенімділігіңіздің жетіңкіремегені ма? Мүмкін ол да бар шығар. Бірақ дегенмен әлде де жақсырақ жасау керек еді деген ой ешқашан да кетпейді менен. Яғни актерлық шеберлігіңізді әрдайым шыңдап отыруға дайынмын деңіз. Әлбетте, актерлық шеберлікті шыңдауға дайынмын. Одан шаршамаймын да, себебі тек өзіне мынау ролім жақсы шықты деп бір жағынан ойлайтын болсам, онда сол дәрежеде қалып қалам ба деймін. Белгілі бір қаламақы деңгейіңіз бар ма? Әлбетте бар, бірақ дегенмен ролім ұнап жатса, онда ақша жағынан тіресіп қалмай келісуге болады. Проявление фильміне түсіп алған қаламақыңыз көңіліңізден шықты ма? Бұл менің Нұрлан досымның, жақын досымның бірінші проекті болғаннан кейін. Мен үшін бұл жерде ақша маңызды болған жоқ. Маған ең бастысы Нұрлан хабарласып, түсіп бере аласың ба деп айтқаннан кейін мен міндетті түрде келістім. Ақша жағы ол кейін шешіледі деген мәселеге келдік. Сондықтан ешқандай да өкінбеймін. Қаламақыңыз қанша? Ау құпия. Кешіріңіз. Біреудің қалтасына үңіліп, ақшасын санаған дұрыс емес әрине. Алайда халық үшін өнер адамдарының қанша табыс табатыны әрдайым қызықты. Жанель Мақажанға сәттілік тілеп, проявление фильмінің алдын ала көрсетіліміне келген актер Шәріп Серікті әңгімеге тарттық. Бүгінгі тақырыбымызға орай сері жігіттің бойында қандай жағымсыз әдеттер мен құпиялар бар екенін сұрастырып көрдік. Мен өзімді идеалный жігіт деп айта алмаймын. Әрине, енді жақсы жерімнен көрсеткім келеді өзімді. Жағымсыз да жерлерім бар шығар. Әр адамға енді бірде ұнай бермейсің. Сондықтан да менің ойымша бірақ тұрысу керек. Өнер иелері бір-бірімен соттасып, күтпеген жерден айқайшуға тап болады. Кейде жанкүйерлерін таң қалдырып, бойдақпын, жүрегімде бос деп бойжеткендерге үміт сыйлап жүрген әншінің жары мен бала-шағасы бар екені анықталады. Немесе некесіз дүниеге келген балалары да анықталып жатады. Онымен қоса, өнер адамдарының өз сахналас әріптесімен жұп болып жүріп, махаббатын халықтан жасырып жүргендері де табылады. Бәлкім халықтың көзінше екінші жартысына жеткізе алмаған сезімін қойын дәптерін алып, ішіндегі бар махаббатын қағаз бетіне түсіріп тынатын шығар. Ал біз сезімін жасыруға тырысқан өнерлі жұптың бір-біріне деген шынайы ілтипатын білуге тырысып, оларды әңгімеге тарттық. Шәріп Серік айналасына нұр шашып жүретін, көркем де, сымбатты жігіт. Сондықтан да ол көрермендердің көңілін қалдыруы екі талай. Менің ойымша бұл ешқандай да бір құпия емес. Ең бастысы енді күліп, адамдарға былай
қабағын түсіріп түсіндіп жүретін адамдарды бәрі жақтырмайды ғой. Сондықтан да мен көбінесе күліп жүремін деп ойлаймын. Бойыңызда темекі шегу мен құмар ойындарға салыну сынды жағымсыз әдеттеріңіз бар ма? Бұл сұраққа жауап бермей-ақ қояйыншы. Өмірде не болмайды қырсын. Мұнымен не айтпақсыз? Я против просто сигарет, но я курю. Ал казиноға бардыңыз ба? Казиноға барғанда енді съемка барысымен болғам, я көрдім. Енді балармен жиналып, ақша үшін емес, бұл енді әңгіме үшін, сөйлесу үшін, енді жинал үшін. Жинағаннан кейін біз балармен кейбіргізде покер ойнаймыз. Достарыңызбен ақшаға ойнайсыздар ма? Ақша болғанда біз сол фишка аламыз, покерный, сол соған ойнаймыз. Жарып, сіз мыңдаған қыздың арманына айналған, бойжеткендер қызыға қарайтын серілердің қатарындасыз. О, жында не? Үйленетін ойыңыз бар ма? Ой бар ғой, бірақ қазірше өзіме беріп тұрым, екі жыл ішкіне жұмыс жағынан, ішкіне ақша жағынан реттеп. Енді бірақ мөлдір махаббат кездесіп жатсам, әрине үйленем деп ойлаймын. Ер азаматтың бұл өмірде үш міндеті бар деп жатады. Оның бірі үй тұрғызып, екіншісі ағаш отырғызу болса, үшіншісі ұрпақ тәрбиелеу. Шәріп дәл қазір жеке баспанасын салып жатыр. Оны бітіріп алсам, міндетті түрде анама келін алып келемін деп мақсат етіп отыр. Ал серінің бойжеткендерге қоятын қандай талаптар бар екен? Ең бастысы, менің болашақ әйелім Жаня Журинская сияқты болса деген өзімнің бір арманым бар да. Ол қыз маған өте ұнайды, бірақ әзірше енді қарамай жүр бірақ. Дос ретінде ғана. Жанияға ғашық болып жүрсеңіз, сезіміңізді айтып жеткіздіңіз бе? Көзіне айтқам, талай айтқам, енді Жания, мен сені қатты жақсы көрем деп, бірақ ол енді естімей ма. О, Жания, ба, оңына келіп қалды өзіде. Ал Жания, сізге Шәріп ұнай ма? Әрине ұнайды. Мен даже кімге ұнамайды. Онда неліктен кездеспейсіздер? А, это пусть останется секретом. Жалындаған жастық ай шіркін. Сонда бұл не болғаны? Сүйіс, Жанияның махаббатқа толы көзқарасы, Шәріптің сезімін жеткізуі. Мұның барлығының әзілі болуы мүмкін емес қой. Жүрегіңізде бар шығар? Өте қарап кетсем. Әртіс қарапайым адам, олардан үлгі алудың да қажеті жоқ деген пікір бар. Себебі, өнер адамдарының бойынан да жағымсыз әдеттер табылады. Әншілер мен актерлер халыққа ұнай қоймайтын қасиеттерін жанкүйерлеріне көрсетпеуге тырысады. Дәл осындай қорапта не жасырылғанын сіздер білмейсіздер. Сол сияқты басқа адамның ішінде де қандай сыр сақтаулы екені құпия. Аласып-тасып бала кезден қалаған нәрсесіне қол жеткізген адам ненің қайдан қандай еңбекпен келетінін білмей өседі. Жарайды, махаббаттарыңыз тойға аласын деп тілейміз. Тек сезімдеріңіздің оянуына себепші болған бізді үйлену тойларыңызға шақыруға ұмытпаңыздар. Шәріпті көп ұялта бермей шығармашылық жоспарларын сұрауды жөн көрдік. Көктемде екі кино шығады, бір киноның аты «Той любой ценой» деген, режиссер Қанағат Мұстафин. Жақында осы 90 айында түсіріп бітіргенбіз. Екінші кино, керемет Ахан Сатаевтың «Бизнесмені» деген кино. Оны өзімде қатты күтіп жүрмін, мен ойымша жақсы кино болады деп ойлаймын. «Он и она», «Супер той», «В сетях», «Оралман из Питера» және басқа да көптеген фильмдерге түскен 24 жасар актриса Динара Бақтыбаева қызарарлықтай ешқандай құпияларым жоқ дейді. Честно сказать, я не вспомню сейчас. Шынымды айтсам, қазір есіме түсіре алмаймын. Ондай бірден есте сақталып қалатындай, ұялатын сәттер өмірімде орын алмаса керек. Чтобы я это прям запомнила. Әртістердің аяғын шалыс басатын кездері жиі орын алып жатады. Бұл туралы Динара Бақтыбаева да атап өтті. Скажем, очень много. Айта кететіні, осал тұстарды көрсететін жағдайлар жиі орын алып тұрады. Мәселен, сұхбат беру кезінде абай болу қажет. Аңдамай сөйлеп, бір нәрсені ойланбай айтып қоюы қаупі бар. Моральдық ұстанымдарды бұзбайтындай пікір білдіру қажет. Айтқан нәрсеңді халық басқаша түсініп қалуы ықтимал, сондықтан да ебін тауып, ойыңды дұрыстап жеткізу қажет. Кейде мәнмәтіннен үзіп алып, ойыңды басқаша жеткізеді. И преподнести это как-то по-другому.
Актриса аруларымыз түрлі ашық сахналары бар фильмдерге немесе фотосессияларға түсіп жатат. Еш қысылмастан өз сымбаты дене бітімін көпшілік назарына көрсетуден қорқпайды. Ал Динара Бақтыбаева да мұндай қадамға баруға дайын көрінеді. Шын мәнде ондай жалыңаш кейіпте немесе ашық сахналарда түсуге ұсыныс маған әлі келген емес. Егер әрине ондай ұсыныс болса, біріншіден сценариймен мұқият танысамын. Мұның барлығы тәнімді жалыңаштауға тұра ма, соны ойланамын. Сонымен қатар осының барлығын түсіретін адамға да назар аударамын. Егер жоба көңілімнен шықса, мен әрине келісімімді беремін. Вайнер Нағима Ахметова қандай ерсі қылғы үшін анасынан таяқ жеді? Бұрымдының қалталы жігіттерге қарайтыны рас па? Нағимушаға қандай серлер ұнайды? Тележүргізуші Тахир Султанға сырға тағып, имиджін өзгертуге шарт қойған кім? Вайнер Нағима Ахметова қандай ерсі қылғы үшін анасынан таяқ жеді? Бұрымдының қалталы жігіттерге қарайтыны рас па? Нағимушаға қандай серлер ұнайды? Тележүргізуші Тахир Султанға сырға тағып, имиджін өзгертуге шарт қойған кім? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын дәл қазір анықтайтын боламыз. А студия топының мүшесі Байғали Серкебаевтың Мәскеудегі мейрамханасында жасырын вип-казино табылса, ал актер Санжар Мади спорттық Оскарға ие болды. Бәлкім, Байғали Серкебаевті көре алмай біреулер беделіне нұқсан келтіруді мақсат еткен болар. Сондықтан да осы мәселе бойынша пікір білдіруден бас тартқан әртістер секілді біз де біреуді қаралаудан аулақпыз. Ал бағдарламамыздың алдыңғы сандарында Нью-Йорктен жүлдемен оралған Санжар Мади мен ұйымдастырылған эксклюзивті сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Вайнер Нағима Ахметова позитивті әрі батыл бойжеткен. Ол қоғамда болып жатқан түрлі оқиғаларды әзілмен астарлап жеткізет. Майысқан аруларды, аусар мінезді адамдарды Нағимуша керемет сомдайды. Ал шын өмірде өзі қарапайым әрі ерсі әрекеттерге бара қоймайтын бұрымдыға ұқсайды. Қызаруға тура келген сәттер өміріңізде орын алды ма? Болды. Мектеп кезінде мен бірінші рет ата-аналарыма өтірік айтып, музыкалық мектепке бармаған кездерім есімде. Сол сәттерге өте ұяламын, есіме келтірген кезде. Ал жасөспірім кезіңізде бұзық әрекеттер жасап, жағымсыз мінез құлық танытқан кездеріңіз болды ма? Университетте де бармаған кезде. Жоқ, жалпы солай, бірақ қатты бір қызаратын кездер болмаған. Ал темекі тартып алкогольді сусындар ішкен кезіңіз орын алды ма? Ая болған, не? Жоқ, темекі емес. Бірінші рет мен шарап ішкен кезде, ол 27 жасында, университет кезінде. Бірінші рет дәмін көрген кезде, мен кешке үйге келген кезде, мамам бәрін біліп қойып, маған таяқ жегізді деп қойықшы. Кәмілеттік жасқа толғанның өзінде де анаңыздан жағымсыз әдетке бой алдырғаныңыз үшін сөгіс естігеніңіз жөн болмапты. Әрине, өйткені біздің ата-аналарымыз өте қатал адамдар. Сіздің ойыңызша өнер адамдарының жағымсыз қылықтары мен құпиялары көп пе? Бұл әр адамдарда болады негізі. Әр адамда болады. Жұлдыз болсын, жұлдыз болмасын негізі. Әр адамға тән нәрселер ол менің ойымша. Бірақ менің бір жақын достарымның ішінде бір көп жиі жаман арам нәрселер жасайтын адамдар ондай көп жоқ. Байғали Серкебаевтың жасырын казиносы табылғаны туралы ақпаратқа көзқарасыңыз қандай? Ешқандай мүлде шаруам жоқ орда. Бірақ мен ойымша я казино деген нәрсе ол бәле жаман. Тиіспеймін мен басқа адамдарға. Егер маған кедергі жасамаса, бұл мен тиіспеймін. Бірақ әр адамның өз жолы бар. Менің ойымша қай жолмен баратын, қай жолмен жүретін өзінің таңдауы бар. Сондықтан мен ешқандай бір үйрететін сөздерді ешқашан айтпаймын.
Сіз әлі тұрмыс құрған жоқсыз. Егер де сізге қаланың жігіті емес, ауылда туып өскен сері сөз салып, алып қашып кетуге бел буса қалай болар еді? Жалпы алып қашу үрдісіне қалай қарайсыз? Мүлдем жаман мен көз қарасын, и ойымша ол мүлдем дұрыс емес. Егер де еркек деген сөзге тән болса, ол қызға барып, оның қызына кесілігі алдына барып, қолысып, мен ойымша сол дұрыс. Көбісі адамдар алып қашатын кезде ол адамның бір материалдық жағдайына байланысты болса, мен ойымша еркек болса, бар жұмыс істейді, ақша жинап, сосын той жасайсын деген ойым бар мен. Бірақ қорғау мен ойымша ол жануарларға тән сондай нәрсе. Жануар айтпай ол, даже ешкімге жаман нәрсе. Сіздің Инстаграм желісінде сомдайтын Сұлушаш есімді кейіпкеріңіз көрермендердің көзайымына айналып үлгерді. Бұл прототип арқылы әдемілікті ғана ойлап қалған бойжеткендерді әжуаламақ болдыңыз ба? Басқа қыздарға қарап, солардан көріп, түсірген негізі. Ол ауадан алынған нәрсе емес негізі. Қыздарға қарап, сөйтіп түсірген. Болашақта бұл кейіпкеріңізді қалай дамытпақ ойдасыз? Білмеймін, әзірше түсіре беремін. Ну, мысалға, Сұлушашты өте сирек түсірем, неге десеңіздер, тек қана бір жақында бір мерекелер келе жатса, сол мерекелерді арнайы түсіремін. Жеке бизнесіңізді ашу жоспарыңызда бар ма? Жанұямызда өзіміздің жеке бизнесіміз бар. Сол жерде жұмыс жетеді. Жақында менің апайым өзіне сән салонын ашты. Сол жақта жұмыс жетеді. Сондықтан әзірше сол жақта бәріміз көмектесіп жүреміз. Бірақ та егер де болашақта мен бір жағдайым жақсы болған кезде ашатын бір нәрсем ғана бар. Ол иттерге және мысықтарға арналған бір приют ашамын. Басқа нәрсе ашқым келмейді негізі. Мүмкін, бірақ өмір деген өмір. Мүмкін мен бүгін сөйтіп ойласам, ертең басқаша ойлайтын шығармын. Сондықтан әлі алдыда көреміз. Сіздің болашақ жолдасыңыздың бойынан қандай қасиеттер табылуы қажет? Жақсы сөйлеу керек негізі. Өйткені біз екеуміз қосып алып сөйлесек, жаман болады. Сондықтан мен болашақ жарымның десем, ең бастысы түсінігім ол болу керек. Өйткені менің жұмысым жалпы өте еркектерге көп жақпайды деп ойлаймын негізі. Өйткені әр еркек көтере алмайды. Мысалға бір әйелдің кешке кететін, бірақ азаңда келетін жұмысы көп қалмайды негізі. Сондықтан оған сабырлы адам керек қасыма. Жігіттерге құлақ қағыз. Нағима өзіне қандай жігіттер ұнайтынын атап өтті. Осы сипаттамаға сай келсеңіздер, мүмкіндіктеріңізді өткізіп алмаңыздар. Нағима, ал екінші жартыңыздың өнер адамы болғанын қаламайсыз ба? Менің ойымша иә. Өйткені, білмеймін, басқа қыздарда мүмкін басқа ой болар шығар. Бірақ менің ойымша, менің болашақ жарым мүлдем өнер саласында жүрмейді. Өйткені қиын, мен шыдай алмаймын. Бұл сондай жұмыста жүрсе, мен шыдай алмаймын. Бірақ маған мені шыдай алатын адам керек. Болашақ жолдасыңыздың табысы сіздің табатын қаражатыңыздан жоғары болуы маңызды ма? Оның ақшасы көп болуы керек пе? Маған керек емес оның үйі, мүмкін көлігі, қандай бір бай жанұя болсын, бай емес кейде, ең бастысы түсінік болу керек. Мені түсінсе, ары қарай өзіміз көтереміз. Үйді да, шаңырақты да, көлікті бәрін көтереміз. Осындай сөздерден кейін жігіттердің жүректері дүрсілдеп, дүкенге жүгіріп, Нағимаға құшақ-құшақ күл шоқтарын сыйлап, бойжеткеннің көңілін өзіне аударуға бар күшін салады деген ниеттеміз. Денсаулығымызды зиянды әдеттермен улап, өз болашағымызға балта шаппайық. Зиянды әдеттерден аулақ болып, салауатты өмір салтын жанымызға сергітейік. Ең бастысы, сырларыңызбен, құпияларыңызбен ешкіммен бөліспеңіздер.
Тележүргізуші Тахир Султан өзінің абырой беделіне нұқсан келмеуін әрдайым қадағалап отырады. Сондықтан да ақшаның буына масайрап, өзінің моральдық құндылықтарына кереғар болатын ұсыныстардан бірден бас тартады екен. Мәселен, бір жобаны жүргізуге ұсыныс түскен кезде оған толықтай имиджіне өзгеріс енгізуді талап еткен шарт қойыпты. Бір ұсыныс болды, бір бағдарламаны жүргізуге. Ол жерде маған айтты, шашыңызды бояймыз, құлағыңызға сырға тағу керек болады. Тіпті тырнақтарға дейін бояймыз, былайша айтқанда шетелдің, батыстың бір жобаларының бірі болады. Соны жүргізіңіз, сол кезде маған ұнаған жоқ, мен айттым, ренжімеңіздер, мен сырға тағу, ондай бояу, тырнақ, ондай нәрсен, жоқ, мен ондай нәрсеге жоқ, мен ондай азамат емеспін. Сонда ұсыныстан бас тарттым. Сон кейін олар маған 2-3 рет қоңырау шалды. Біз сіздің гонорарыңызды қанша сұрайсыз, сонша береміз деп. Мен айттым, егер тағы да бір рет қоңырау шалатын болсаңыздар, осындай сұрақпен мазалайтын болсаңыздар, онда мен сіздермен басқаша сөйлесетін болам. Болсын, одан кейін басқа ондай ұсыныстар болған емес. Шоу-бизнес өкілдері халыққа қаншалықты шынайы? Олардың жасырын жатқан сырлары бар ма? Әрбір адамның өзінің бір сырлары болып, оны біреуге ашады, біреуге ашпайды. Біреумен бөліседі, біреумен бөліспейді. Менде өзімнің мысалы, біреумен бөлісетін, бөліспейтін сырларым бар. Және біз өнер саласында жүргеннен кейін біздің ішкі дүниемізде не болып жатыр? Бір құдай сақтасын, бір жаман бір оқиға бірдеңке болса да, оны көрсетпеуге тырысамыз. Енді басқаны білмеймін, бірақ мен өзім солай. Мысалы, қандай жағдай болмасын, мен оны көрсетпеуге, эмоциямды ұстауға, мейлінше көңілде болып жүруге тырысамын. Ашы шындық аяңдаптан санаға жетті, әркімнің өз шындығы бар, алайда біздегі шындық біреу ақ, ол ашы шындық. Аман болыңыз, сәлеміңізде шын болсын, бұл да менің шын сөзім.